Ассалому алейкум, ардақты әлеумет, Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмірен Өрбек және әріптесім Жанна Шакуова. Бүгін көретіндеріміз. Инвестициялық компанияға тендерден пайда көрім деп ақша салғандар алданып қалды. Бір топ азамат миллиондаған қаржысын қайтар алмай жатыр. Салымшыларды сан соқтырған кім? Тәртіп сақшылары не дейді? Алматыда қанша адам коронавирусқа қарсы вакцина алды? Екпе қай жерлерде жүріп жатыр? Дені саудың жаны сау дегенде, әр адам өзін ден сауын бағалау керек. Алматыда ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Білім сынағында биыл нендей өзгерістер бар? Мектеп бітірушілер тестті қандай жағдайда тапсырып жатыр? Қаланың қақ ортасында отырып, көгілдір отыннан таршылық көріп отырмыз. Осылай деп шағымданған тұрғындар редакциямызға хабарласты. Айтуларынша, коммуналдық қызметкерлер еш себепсіз үйлеріне келіп газды өшіріп кеткен. Ал жекеменшік компания тұрғындардың қыруар берешегі барын айтады. Мәселе неден туындаған? Қос тарапты тыңдап келген әріптесім Ұлағат Арғын тарқатады. Осылай деп ашуға болыққан қала тұрғындары бірнеше күннен бері Алматы газ компаниясының табалдырғын тоздырып әлек. Үйімізде көгілдір отын жоқ деп шырылдаған олар ешқандай қарызымыз жоқ деп отыр. Төлеген түбіртектерін коммуналдық қызметкерлерге дәлелдей алмай жүр. Еске жатқан жоқ, келді ана бір 90 жылдардағы бандиттер сияқты келді, өшіртіп кетіп қалды. Хотя мен квитанцияны көрсетпей төледім міне Каспийдан деп. Жоқ, ол Каспийдан төлесеңіз бізге базаға түскен жоқ деп өшіріп кете салды. Ол рекеттер сияқты келді ғой. Бүгін келді, өшіріп кете салды мысалы. Шағым айтып келген тұрғындардың көпшілігі жеке сектордағы үйлерде тұрады екен. Көгілдір отынға бірнеше коммуналдық қызметтің қосылып тұрғанын айтады. Газ өшсе, ауыз су мен тоқ көзі де жұмысын тоқтатады дейді. Ал компания өкілі бастапқыда жауап беруден бас тартпақ болып еді, десе де тілшілердің кабинетіне келетінін күтпеді. Қарыз болды. Уведомление берілді еді, квитанциямен бірге, почтамен жіберілді, именно осы балаға почтамен жіберілді. Бір күндік, олар айта береді. Понимаете? Если каждого отдельно разбираться, да, пересказываем, да, все. Кешеден бері орталыққа 100-ден астам отбасы газдың өшірілгенін айтып келген. Мұндай жағдай алғаш рет қайталанып отырған жоқ дейді олар. Жыл сайын осындай жағдайға тап болатынын айтады. Ұлағат Арғын, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Астекс инвестициялық компаниясына тендерден пайда көрімінде бақша салған мыңға жуық салымшы миллиондаған қаржысын қайтар алмай әлек. Бүгін алданып қалдық деген 50 шақты азамат компанияның бас кеңсесіне барып салынған қаржыны қайтаруды талап етті. Ал мұның бәрін ұйымдастырып жүрген азаматтың қазір қайда екені белгісіз. Жағдайдың мән жайын Наскен Еркін біліп келді. Привела к тому, что люди остались без домов. Без квартир, без машин. Это афера, потому что это афера, потому что Алмаз собирал. У нас же у всех здесь все видели, все говорили. Мы начинали с тобой работать. Бүгін елуге жуық азамат Астекс Кейзет компаниясына келіп тендерге салынған ақшаларын қайтаруды талап етті. Жиналғандардың сөзінше инвестициялық компанияға бір топ азамат мемлекеттік сатып алуларға қатысу үшін қаражат жинайды. Бірлесіп ақша жинау туралы келісім шартта жасасады. Бірақ пайыздап пайда көруді көздеген салымшылардың бұл жоспары көкке ұшқан. Қарапайым салымшылармен бірге арада делдал ретінде компанияға инвесторларды тартумен айналысқан агенттіктің директоры да алданып қалдық дейді. Оның сөзінше мұның бәрін ағайынды екі азамат алдын ала ұйымдастырған. Біз осы компанияға инвестиция тарту үшін агенттік ретінде 2020 жылы жұмыс істеуге кірістік. Сол кезде Астекс компаниясының негізін салған Алмас пен Шыңғыс Құрманғалиевтермен келісім шартқа отырдық. Сосын аяқ астынан Алмас ақшаны жинап алып, сол күйі жоқ болып кетті. Енді келіп Шыңғыс Құрманғалиев пен оның отбасы бұған еш қатысымыз жоқ деп сытылмақшы. Мен өзім 20 миллион теңге салдым. Біз арқылы тағы 160 адам ақша құйды. Одан басқа 1000-нан астам адам зардап шегіп отыр. Салымшылар әбден қарызға баттық дейді. Компанияның жарнамасы жер жарған соң бар ақшаны беріп сеніп қалдық деп сан соғып отыр олар.
Это обширно рекламировалось в соцсетях. Әлеуметтік желілерде әсіресе елге танымал адамдар бұл компанияны белсенді жарнамалай бастады. Одан бөлек Шыңғыс Құрманғалиевтің өзі осы тендермен жұмыс істеуді үйретті. Толық сенген соң көлігімді сатып, ең минималды 5 миллион теңгемді салдым. Мен бұл жерде кейбір салымшылардың өкілімін. Сенім арқылы. Бұл жерде ағайынды Құрманғалиевтердің іс-әрекеттерінде менің өзімнің жеке пікірім адамдардың сеніміне кіріп, қаржылық пирамида құрған қылмыс құрамы бар деп өзім есептеймін. Зардап шеккендердің сөзінше компания Алмаз Құрманғалиевтің атында, бірақ оның қазір қайда екені белгісіз. Бауырының бұлықтарын шешуге келдім деген Шыңғыс Құрманғалиев компанияға қанша адам және қанша сомада салым салынғанын білмеймін деп ақталды. Я готов своему брату помочь. Мен өз бауырыма көмектесуге дайынмын, бірақ ол үшін тағы уақыт пен арнайы график керек. Мысалы, сомаларды бір немесе бір жарым жылға бөлуге болады. Мен төлемдерді тезірек жабуға тырысамын. Ол үшін араларыңыздан комиссия құруды ұсынам. Инвесторлар пайыз тұрмақ, ең болмаса салынған соманың өзін қайтарып алсақ дейді. Ол үшін компанияға арыз түсіріпті. Қазір тергеу жұмыстары басталып кеткен. 2021 жылдың 27 сәуірінде бір топ азамат Алматы қалалық полиция департаментіне қаржылық пирамида құру және басқару дерек бойынша Астекс және Айзды технологи жауапкершілігі шектеулі серіктестіктеріне қатысты ұжымдық өтінішпен жүгінген болатын. Бар мүлкін тендерге салып жібергендер енді Шыңғыс Құрманғалиевтің айтқан сөзіне сеніп, уәдесін орындайды деп тағы үміттенеді. Егер олай болмаған жағдайда соттасып соңына дейін баруға әзір. Наскен Еркін Ғаниқалуов, Алматы телеарнасы. Өзге жаңалық. Алматы қаласы қоғамдық денсаулық басқармасы Спутник V вакцинасының екінші компонентін алғаннан кейін қайтыс болды деген ер азаматқа қатысты пікір білдірді. 42 жастағы Бақытжан Нұртазин 12 сәуір күні вакцинаның бірінші компонентін алған. Денсаулығына қатысты ешқандай шағым айтпапты. Ал 21 күннен кейін ол екпенің екінші компонентін алу үшін емханаға барған. Барлығы ережеге сай өткізілгеннен кейін Бақытжан Нұртазин үйіне қайтқан. Оның жағдайы үйде күрт нашарлап, жедел жәрдем келгенше жан тапсырған. Алдын ала мәліметтерге сәйкес, жүрек ауруы өлімінің себебі болуы мүмкін. Қазіргі таңда медициналық сараптама жұмыстары басталып кетті. Қазіргі уақытта осы жағдайға байланысты сот медициналық сараптамасы басталған. Оның нәтижелері июнь айының бас жағында аламыз ба деген, аламыз деп күтеміз. Оғанға дейін қоғамдық денсаулық сақтау басқармасында комиссия құрылып, қазір ол да өз жұмысын жүргізіп жатыр. Бұрын немен ауырған, қандай науқасы болған екен, соның барлығын қараймыз. Алматыда жаппай вакцинациялау науқаны жалғасуда. Соңғы бір тәулік ішінде коронавирус екпесін алған халық саны 6311 адамға жетті. Әсіресе ниет білдірушілер арасында 60 жастан асқан қариялар қатары көбейген. Толығырақ Айолым Көлжігіт тарқатады. Шахарда коронавирусқа қарсы екпен алғандарды ревакцинациялау науқаны жүруде. Қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының мәлімдеуінше тек соңғы тәулік ішінде 6311 қала тұрғыны екпе алған. Ниет білдірушілер арасында қариялар қатары да артып келеді. Дені саудың жаны сау дегенде әркім, әр адам өзінің денсаулығын бағалау керек. Мен жаңағы алған кезде де кейін де өте жақсы жеңіл өтті. Осылай бүгінге дейін мегаполисте 238606 алматылық вакцина алған. Оның 30000-нан астамы 60 жастан асқан азаматтар екен. Екпенің екінші компонентін алуға бүгін Алматы арнасының ұжымы да белсене қатысты. Екінші вакцина салуға келіп тұрмын. Қазір жағдайым жақсы. Бәріміз жануямызбен келіп вакцина салып жатырмыз. Осы қоғамға айтарым, бәріміз бұрынғы өзіміздің қалпымызға келу үшін бәріңіз вакцина салуға келіңіздер. Міне менде бүгін екпенің екінші компонентін алуға келдім. Осыдан тура 21 күн бұрын Спутник V вакцинасының алғашқы мөлшерін алған едім. Ол кезде ешқандай кері әсер байқалмады, тек қана әлсіздік сезіндім. Ресейлік ғалымдардың айтуынша, бұл екпе адам ағзасында 60%-ға дейін антидене қалыптастырады. Ал екінші компоненті иммунитетті 30%-ға көтеріп, жалпы тиімділігі 90%-ға жетеді екен. Нәтижесінде жасушаларда есте сақтау қабілеті қалыптасып, кемінде 6 ай бойы коронавирусты жұқтырмауға мүмкіндік туады.
Қазір мегаполисте 214 егу пункты. Медициналық ұйымдарда, мектептерде, мәдениет және спорт мекемелерінде, базарлар мен сауда ойын сауық орталықтарында жұмыс істеп тұр. Таңдау бар вакцина. Өз қандай вакцина салдырам десеңіз, өзіңіз білесіз. Российский спутник В бар, және Аль-Хаят вакцинасы бар. Айырмашылыға онда особо жоқ шыны керек. На российский вакцинада екі орталығы 21 күннен 90 күнге дейін созса болады. Аль-Хаятта 21 күн сақталмады. Бұл орталықта егу жұмысы 9 сәуірде басталған. Қазір ревакцинация жүруде. Жалпы 25 сәуірден бері қалада 2870 адам Казвак вакцинасын алыпты. 3 мамырда Қытайдан Синофарм екпесінің 30 000 дозасы келіп, оны 240 алматылық ектірген. Ал 5 мамырдан бастап Хаятвакс вакцинасын 240 азамат салдырған. Аяулым Күлжігіт Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы. Коронавирусқа қатысты елдегі ақпар. Тағы 2443 адамнан ауру анықталды. Осылайша жалпы жұқтырғандар саны 334812-ке жетті. Ал кеше 37 науқас көз жұмған. Пандемия басталғалы бері 3833 отандасымыз кеселдің құрбаны болды. Бүгінде 42253 адам коронавирус инфекциясынан емделіп жатыр. Оның ішінде 780 адамның жағдайы ауыр болса, 195 пациенттің халі тым нашар. 121 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ашық пилоттық қосымшасына қатысушылар тәртіп бұзса қатаң жазаланады. Келушілерді тіркеуден өткізбеген нысандар жобадан 2 аптаға шығарылып, олардың тізімі Алматы қаласы әкімдігінің сайтында жарияланады. Кейін мониторингтік топтар келушілерді тіркемеген, яғни чекин жасамаған нысандарда тексеріс жұмыстарын күшейтпек. Тексеруге эпидахуалдың нашарлауы, тұрғындардың шағымы, бақ жарияланымдары негіз бола алады. Мониторингтік топ нысанды 5 тармақ бойынша тексерет. Бұзушылықтар анықталған жағдайда іс санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментіне жіберіледі. Ал кәсіпкер жобадан 2 аптаға жағдай қайталанса, 2 айға шегеріліп, заңды тұлғаға қомақты көлемде айыппұл салынбақ. Жобаға қатысушыларды алгоритмдерді бұзбауға және келушілерге чекин жүргізуге шақырғым келеді. Келушілердің барлығын ережеге сай тіркеп отырған нысандарға жұмыс уақытын ұзарту секілді жеңілдіктер қарастырдық. Ал тәртіп бұзушылар тиісінше жазаланады. Сонда ғана бұл жоба тиімділігін көрсетпек. Айта кету керек, Алматыда бүгінде жобаның 655 қатысушысы бар. Бұл көрсеткіш 26 сәуірмен салыстырғанда 2 есеге артқан. Жүйеге қосылғысы келген кәсіпкер info.kazakhstan сайт арқылы өтінім жіберсе, бірер күнде ақ QR-код ала алады. Кейін кәсіпкерлер палатасына барып тіркелуі шарт. Барлығы ақысыз негізде жүзеге асырылады. Жақындағы жағдайға тоқталсақ, Түркияда ертеңнен бастап локдаун шарттары күшейтіледі. Дүкендерде тек негізгі азық түлік, гигиена құралдары мен үй жануарларына арналған тағамдар саудасына рұқсат етіледі. Бұған дейін Түркия президенті коронавирустың күрделі жағдайына байланысты елде 29 сәуірден 17 мамырға дейін толық локдаун жариялаған болатын. Осы күні әлемде 155 миллионнан аса адам аты жаман ауруға шалдыққан. Жұқтырғандар саны бойынша алғашқы бестікте ақш Үндістан, Бразилия, Франция мен Түркия тұр. 3 миллионнан аса науқас мерт болған. Назарларыңызға жаңалықтар. Елімізде алғаш рет мемлекеттік грантқа түсушілерге арналған электронды ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Бүгін Алматыда 600-ге жуық талапкер емтихан тапсырды. Тестілеу қала бойынша бір ғана университетте өтіп жатыр. Пандемияға байланысты тест тапсыру өзгеше форматта ұйымдастырылған. Толығырақ Наскен Еркін айтсын. Жас түлек Елизавета Ларцева сәулетші мамандығын таңдап мемлекеттік грантқа түсуге бекінген. Емтихан тапсыру үшін көп күш жұмсап, біраз уақыт жаттығыпты. Ұлттық бірыңғай тестілеу мен үшін аса қиынға соғат деп ойламаймын. Ең бастысы физика, математика пәндерінің формулаларын білсең болғаны. Бірақ мен үшін тарих сабағы аздап күрделі болуы мүмкін. Әйтсе де бағымды сынауға дайынмын. Алғашқы түске дейінгі лекке сынақтан өтуге Елизавета сияқты 295 бала келді. Тағы 300 түлек күннің екінші жартысында тапсырды. Биыл емтихан қала бойынша бір ғана пункте, яғни Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің базасында электронды түрде өтіп жатыр. ұбт онлайн форматта болған соң кішкене қиын болды. Себебі біз бірінші қала бойынша кім емтихан тапсырады. Сол үшін осы жерден қиындық болды. Тестілеу өтетін жерде барлық карантин талаптары сақталған. Алдымен болашақ студент мынадай дезинфекциялық есіктен өтеді. Ары қарай оқушының температурасы өлшенеді. Сосын
қолы антисептикпен сүртілет. Одан кейін оқушының маскасы ауыстырылып, мынадай жаңа бетперде кигізіледі. Яғни мұнан байқағанымыз, тестілеу процесі барлық карантин талаптарына сай өтіп жатыр деп айтуға болады. Сонда яқы нысан жанында дәргерлер кезекшілік етеді. Балыларға 3-5 және 15 минуттық үзіліс алуға мүмкіндік бар. Әдетте топ-топ болып жиылып, баласына тілектес болып жүретін атана да бұл жолы аса көп емес. Ентіға өзіміздің бағымызды сынап, грантқа түсуге қызым келді. Енді бәрі аман есен өздерің мақсатына жетіп шықсын деп тілейміз. Тек қана жалғыз қызыма емес, кірген барлық студенттерге соны тілеймін. Жалпы биылғы ұлттық бірыңғай тестілеу бұрынғыдан өзгерек. Мәселен, тестті тапсырған соң нәтижесін бірден білуге болады. Сондай-ақ оқушыларға емтиханды 4 рет тапсыруға мүмкіндік беріледі. Оның екеуінде мемлекеттік грантқа түсуге үміткер бола алады. Грант конкурсына жиналған ең жоғарғы ұпаймен қатысуға болады. Третий раз. Үшінші рет тапсырып жатырмын. Бүгінгі нәтижеме көңілім толады. Тағы бір мүмкіндігім бар. Половина вопросов. Сұрақтардың жартысын анық білдім, қалғанын логикаға салдым. Бұдан да жоғары бал алу үшін тағы да тапсырып көремін. Ақпараттық қауіпсіздік мәселесіне аса қатты көңіл бөлініп отыр. Айтар болсақ, өзге де желілердің шабуылына қарсы арнайы VPN желісі және де анау Face ID жүйесі іске қосылып отыр. 5 пән бойынша тапсырылады. Яғни айтар болсақ, 240 минут, 4 сағатқа созылады. Ал шығармашылық емтихандар тапсыратындар үшін 65 минут. Айта кетейін, қала бойынша биыл 11 мыңнан астам оқушы мектеп бітіреді. Тест 90 күн, яғни 30 маусымға дейін жалғасады. Назген Еркін, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Алматыда жаңа оқу жылында 8 жаңа мектеп пен 17 қосалқы ғимарат пайдалануға беріледі. Оның ішінде Бостандық ауданындағы нөмірі 199-шы гимназия жанынан жаңа бой көтерген жапсарлас білім ордасының құрылысы аяқталуға жақын. Бейнелі өнері саласындағы дарынды балалар мектебінде 900-ге жуық оқушы білім алатын болады. Дарында балаларға арналған бұл мектеп 2018 жылы бұрынғы нөмірі 2-ші балалар үйінің мына шағын ғимаратында ашылған еді. Уақыт өте келе біреге білім ордасына деген сұраныс арта түскен. Енді міне оның қасынан одан 2 есе үлкен мынадай ғимарат салынып жатыр. Гимназияда негізгі мектеп пәндерімен бейнелеу және қолданбалы өнер негіздері, сондай-ақ итальян тілі тереңдетіп оқытылады. Өнер ордасы 3 жыл ішінде жақсы көрсеткіштерге жеткендіктен алматылық ата-аналардың көпшілігі балаларының осы оқу орнында дәріс алғанын қалайды. Балалар азаннан кешке дейін оқығандықтан, біз бұл ғимаратқа сыймағандықтан сұраныс жасалды әкімдікке, бізге қосымша ғимарат салып беруіңізді сұрандық. Ата-аналармен қосылып, бізді Алматы қаласының әкімдігіне алғысымыз шексіз. Мектептің жанындағы қосалқы ғимараттың құрылысы былтыр мамыр айында басталған. Қазір мектеп тек 9-шы сыныпқа дейінгі 430 баланы қамтуға қауқарлы. Ал қосымша білім ордасының құрылысы аяқталған соң мұнда 11-ші сыныпқа дейінгі 900 бала оқи алады. Сондай-ақ мұғалімдер үшін жаңа бос орындар ашылмақ. На сегодняшний день бүгінде ғимаратта әрлеу жұмыстары жүруде. Жақын арада мектеп айналасын абаттандыруды бастаймыз. Яғни, жасыл желек отырғызып, орындықтар мен шамдар қоямыз. Құрылыс жұмыстары тамызда аяқталады. Сондай-ақ, биыл мегаполисте 12600 орынға арналған 8 жаңа мемлекеттік мектеп салынады. Ал 4 мектептің жанынан жаңа қосымша оқу ғимараттарының құрылысы басталады. Сымбат Ноғай, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Талай жанның өмірін қиған сұм соғыста қан мен терін төккен талай батырдың асқақ арманы орындалғанына биыл 76 жылдың жүзі болыпты. Сол соғыс жылдарында майданға аттанған 17 жасар қазақтың мерген қызы Әлия Молдағұлова 100-ге жуық фашистің көзін жойып, нәзік жанын ерлікпен қиды. Бойжеткен шағында қолға қару алған қазақ қызы болашаққа ерлік пен патриотизмнің мұрасын қалдырып кетті. Әлия Молдағұлова 1925 жылдың 15 маусымында қазіргі Ақтөбе облысы Қобда ауданындағы Бұлақ ауылында дүниеге келген. Әкесі Нұрмұхамед Сарқұлов итшеккенге айдалып, анасы Маржан ашаршылық жылдары картоп алған үшін оққа ұшады. 6 жасар Әлия Молдағұлова жетім қалып, нағашы ағасы Әубәкірдің қолында өседі. Тағдыр тілкегін ерте көрген батыр қыз 1943 жылдың тамыз айында майданға аттанады. Ол кездері Әлия небәрі 17 жаста еді. Әлия Молдағұлова 1943 жылдан бастап қайнап жатқан майданға араласты.
Атресе Алия Молдағұлованың 1944 жылға ерлігі елесінде ешқашан ұмытылмайды. Бейбіт заманда қазақ қызының ерлігі еленіп Мәскеудегі, Новосокалиникидегі, одан бөлі еліміздің көптеген қаласындағы мектептерге, сондай ақ әскери теңіз флотының кемелері мен Каспий теңізіндегі жүк таситын теплоходына қазақтың мерген қызы Әлия Молдағұлованың есімі берілді. Осындай батыр қызды тарих ешқашан ұмытпайды. Қазақстанда көптеген қалаларда Әлия Молдағұлова атындағы көшелер, мектептер, ескерткіштер ашылды. Жақында ғана Ақтөбе халықаралық әуежайының өзі Әлия Молдағұлованың есімімен аталды. 1976 жылы Золотой Орфей байқауында 17 жасар Роза Рымбаева Әлия әнін шарқап, Әлия Молдағұлованың қайсар мінезін жеткізді. Мерген қыздың есімі ел жадында мәңгіге сақталып қалды. Бір 1944 жылдың 14 қаңтары Казалиха деревнясындағы ұрыста Әлия Молдағұлова берем мылтықты құшағына жастай қалып, фашист басқыншыларының мығым жеріне оқ жаудырады. Алайда жауды қыспаққа алғанда Әлия Молдағұлова атойлап алға шығады. Дәл осы сәтте фашист офицерінің қолынан қаза тауып, соғыстан қара қағазы ғана оралды. Кейін мерген қызға майдандағы ерлігі үшін Кеңес одағының батыры атағы және Ленин ордені берілді. Оразай Нұртай, Алматы телеарнасы. Бүгін грек-рим күресінен олимпиада және әлем чемпионы Қазақстанның еңбек ері Жақсылық Үшкемпіровтің туған күні. Тірі болғанда Қазақтың даңқты ұлы, маңдайымызға біткен жарық жұлдызы 70 жасқа толар еді. Танымал спортшы жаһан жұртына елімізді танытып қана қоймай, талай қайырымды істерімен есте қалды. Жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеп, туып өскен ауыл аймағын көркейтуге атсалысты. Талай қазақстандыққа әлеуметтік көмек көрсетіп, әлкімді істер атқарды. Еліміздің еңбек сіңірген жаттықтырушысы 10 жыл бойына грек-рим күресінен Қазақстан ұлттық құрамасын басқарған Таңат Өмірзағұлы жақсылықтың қазақ халқы үшін жасап кеткен жақсылығы ұшан теңіз дейді. Дәулет Тұрлыханов, Бақтияр Байсейітов сияқты ел мерейін асырған талай балуандарды тәрбиелеген бапкер есімі бүкіл қазақ даласына белгілі Жақсылық Үшкемпіровпен 50 жыл дос болған, бір кілемде жаттығып, бір салмақта күрескен екен. Олимпиада чемпионы жеткен жетістіктерінің куәсі болғанын айтады. Енді жақсылық туралы өткен шақта айту мен үшін өте қиын. Себебі біз соның алдында ғана жақсылықпен Семейде өзінің жарысында болып екеуміз сол жерде біраз сұхбаттасып, сонда айтатын, таңатына ендігі жылы 70-ке келем, тағы да бір жарысымды ұйымдастырамын, соны істеуді ойлап жүрмін деп айтушы еді. Енді не бүгінгі күні жақсылық 70-ке келіп тұр. Жақан адам талғамайтын, ол малшыма, не жас балама, кәріме, бәріне бірдей ізетін көрсететін. Спортты қойғанда халыққа істеген жақсылығы өз алдына бір төбе дейді Таңат Сағындықов. Расында Жақсылық Үшкемпіров ауыл шаруашылығы жағдайын жақсарту ісінде де үлкен жұмыстар жасады. Еңбегі бағаланып та келеді. Оны өздеріңіз білесіз, еңбегер берген уақытта елбасы жақсылыққа қандай жақсы сөздер айтты. Жаға, мынау сенің жасаған еңбегің бағаланып атыр. Мына олимпиада чемпионы болдың, бірақ сен қазір мына еңбектің чемпионы болып тұрсың. Еңбектің арасында халықтың мүддесін ойлап, халықтың жағдайын ойлап атқан азаматтардың бірісін деп сөйтіп айтқан болатын. Қоғам қайраткері, еліміздің еңбек сіңірген жаттықтырушысы Амалбек Тшанов Жақсылық Үшкемпіровпен 95 жылдан бері таныс екенін тілге тиек етіп, сол уақыттан бері араларында аға інілік қарым-қатынастың нығая түскенін айтады. Жаны жайсаң, қарапайым тұлғаның ел есінде мәңгі қалатыны хақ дейді. Бүгінде өзі басқарып отырған білім ордасындағы грек-рим спорт залында өскелең ұрпаққа үлгі ретінде олимпиада чемпионының суреті ілініп тұр. Бәріміз үшін де жаһан өте қымбат, оның тек атағы ғана емес, оның үлкен азаматтық қасиеті қымбат. Жалпы өзі ініге аға бола білетін, ағаға іні бола білетін азамат еді. Жақаңның енді өз болмағанымен, бірақ аты өшпейді. Қонаев ағамыз айтқандай, бір жапырақ баланың өзі осы елге үлкен бір із қалдырды деп айтуға болады. Соның бәрі де осы жастарға өнеге болу керек.
Жақсылық Үшкемпіровтың қазасы бүкіл қазақ елінің қабырғасын қайыстырды. Жақындары әлі де бір 10 жыл өмір сүргенінде, халық игілігі үшін талай істер атқарар еді деп мұңаяды. Грек-рим палуанымен 40 жыл бойына жұп жазбай бірге жүрген досы Нұрмахан Қаратаев оның адами қасиеттеріне ерекше тоқталды. Жүрегінің жұмсақтығы, адамға деген адамгершілігінің жұмсақтығы, халыққа деген, халқына деген, оның ішіне қазаққа деген, оның сүйіспеншілігі шексіз болды. Оны да қазақ шексіз сүйді, шексіз жақсы көрді. Мүмкін оның олимпиаданың чемпион болуына тек қана осы халықтың батасы мен халықтың тілегі шығар. Бір туар азамат Жақсылық Үшкемпіровтың есімі ел есінде мәңгі сақталады. Оның жасап кеткен жақсылығы еш уақытта ұмыт болмайды. Ол халқының сүйікті ұлы болып, жұрт жадында қала бермек. Сая Меңдеке, Ғани Қалуов, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы. Алматыда Абай Құнанбайұлы атындағы мешіт ел игілігіне пайдалануға берілді. Жетісу ауданында бой көтерген Алла үйін тұрғындар көптен күткен. Салтанатты шараға Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлы арнайы қатысып аудан тұрғындарын құттықтады. Сонымен бірге құрылыс жұмыстарына белсене араласып демеушілік жасаған кәсіпкерлерге алғысын айтты. Бүгінгі мешіттің ерекшелігінің тағы бір түсі, ол осы мешітке Абай Құнанбайұлының атын берілуі. Абай атамыздың өзінің баршамызға белгілі, Абай біздің бабамыз қазақ халқының абыройын әлемге танытқан үлкен тұлға. Абай атамыз медреседе оқыған, Абай атамыз қажы Құнанбай атамыздың баласы болған. Сондықтан біз Абай атамызға мешітке атын беру арқылы Абай жолын, Абайдың өмірін, Абайдың ұстанған өсиетін, насихатын ұрпаққа, жас ұрпаққа ары қарай кеңінен насихаттау мақсат етілді. Ал ерекше балалары бар 100 отбасына және мұқтаж 400 отбасыға көмек көрсетілді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қазіргі қызметі 7 бағытты қамтиды. Соның бірі де бірегейі қайырымдылық. Берекелі Рамазан айында басқарманың Алматы қаласы өкілдігінің ұйымдастыруымен қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің. Қайырымдылық марафоны аясында бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлы шараның басында сөз сөйлеп, азық-түлік себеттерін өз қолымен табыстады. Біз үшін бүгін өте ерекше күн болып тұр. Өйткені біздің осы Алматы қаласындағы орталық мешітіміздің ұйымы, біздің мынау тіркеуде тұрған бөлімшедегі 100 отбасына, яғни ерекше балаларымызға, және сол ерекше балаларымыздың отбасына қайырымдылық үлкен көмегін көрсетіп жатыр. Қайырымдылық бар жер жұмаққа тең деген қазақта сөз бар, сондықтан да біз өте қуаныштымыз. Сондай ақ діни басқарманың төрағасы карантин талаптарды сақтай отырып, берекелі Рамазан сыйатты қайырымдылық іс аясында 400 себет зәру отбасыларға үлестірілетінін жеткізді. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм. Дерттен дінаман болайық, жаратқан тек жақсы жаңалықтармен жолықтырсын.